лрт құрылысы әу бастан сәтсіз болды қарапайым инфрақұрылымдық нысан елдің мәртебесіне нұқсан келтіретін құрылысқа қайналды. бұл жөнінде мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев мәлімдеді оның айтуынша құрылыстағы олқылықтар қоғамның наразылығын тудырып отыр қыруар қаржы жұмсалып қарыз алынды шетелдік серіктестермен келісімдер орнатылды одан жемқорлықтың иісі шығады қазір тиімді шаралар қабылдау керек оны жай алып тастау қаржы мен уақыт талады. отандық және шетелдік сәулетшілерді осы жобаны қолдаудың жолын табу үшін шақыру керек деді мемлекет басшысы